Алматыда спорттық Алматы бұқаралық спортты дамыту бағдарламасы аясында қалалық мектеп оқушылары арасында спартакиада өтті. Жарыс Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы мен Алматы қаласының 1000 жылдық мерейтойына орай өткізілді. Спартакиадаға қатысушылар мини-футбол, баскетбол, асық ату және үстел теннисінен бақ сынады. В рамках программы спорттық Алматы. Спорттық Алматы бағдарламасының аясында мектеп оқушылары арасында спартакиада өткізіп жатырмыз. Жоба барысында 200-ге жуық мектепті қамтуды жоспарлап отырмыз. Алда оқушыларды суда жүзуге, атқа отыруды үйретпекшіміз. Жоба өте ауқымды және тың.